Иранда да митингтер жалғасып жатыр. Осы аптада Иран президенті Ибрахим Раиси студенттер күніне орай Тегеран университетінде жастармен кездесіп, ақшты әлемнің ұлы диктаторы деп атады. Бұған білім ордасының шәкірттері Америка жойылсын деп жауап берген. Мемлекет басшысы Ислам Республикасының өзгелер тәрізді Вашингтонның айтағына көнбейтінін ескертіп, еліндегі жағдай үшін тағы да батыста айыптады. Раиси осы мәлімдемені жасап тұрғанда Иранның бірнеше университетінде үкіметке қарсы шерулер өтті. Бұған қоса дүйсенбі күні елде 3 күндік ереуіл жарияланған. Иранда 22 жастағы Махса Амини есімді азамат орамалды дұрыс тақпады деген себеппен ұсталып, 46-тың 16-сында қайтыс болған еді. Содан кейін басталған демонстрациялар, билікке қарсы акциялар мен қақтығыстарға ұласып, жүздеген адам мерт болды. Шерушілердің сөзінше Аминиді тәртіп сақшылары соққыға жығып өлтірген. Алайда Иран үкіметі бұл мәліметті үнемі жоққа шығарып келеді.